Сәлеметсіздер ме, 44-ші орта мектеп ұжымы! Бүгін тереземіз теңескен, бүкіл әлеммен елдескен ерекше күн. Ата-бабамызға арман болған төл мерекеміз, Тәуелсіздік күні құтты болсын! Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын! Келешегіміз кемел, болашағымыз баянды болсын! Аллах тағала қазақ елінің тәуелсіздігін қияметке дейін жалғастырсын. Осы әрбір арайлап атқан таң үшін, еңкейіп қызара батқан күн үшін жанын пида еткен жандарды біз ешқашан ұмытпаймыз. Көрер қызығымыз көп болып, бала шағамыз аман болсын. Тәуелсіздігіміз, елдігіміз, егемендігіміз жасай берсін. Абыройы асқақ, рухы биік мемлекеттің ғұмыры ұзақ болсын.